Nam texnologiya 40 ppm boyunca 5-ci dərs dərsin təqribi skanerli zondtıq және tunnellik mikroskopiyası qarastırılatın suraqlar skanerli zondtıq mikroskopiya adistere skanerli tunnellik mikroskopiyası skanerli zondtıq mikroskopiyası электрондын өтүлүү және растр микроскоптары микро және нанообъектілерін зерттеуге мүмкіндік береді. Бірақ та электрондық микроскоптардың техника жағынан қиындықтары және бұл әдістерінің фундаментал шектеулері болғандықтан жаңа тәсілдер іздестірілуде. Сканерлеу зонд микроскопиясы СЗМ мұнда жаңа тәсіл болып табылады. СЗМ атомды күштік және туннельдік микроскопиясына бөлінеді. Оларды біріктіретін конструкцияның деталі бірнеше атомдық радиусы өлшемді өте жіңішке ұшы бар инесі болып табылатын зонд. Атомды күштік микроскопиясында үлгінің сканерлеу аймағының кез келген нүктесінде зондтың беттікпен әрекеттесуінің күші анықталады. Зонд микроскопиясының жұмыс істеу принципін түсіндіру үшін зонд пен үлгі арасында өзара әрекеттесуінің механикалық, электрлік, магниттік және басқа да күші қарастырылады. Беттік үстімен зонд қозғалғанда зонд ұшы мен үлгі беттігі арасындағы қашықтығының өзгеруі суретте көрсетілген. Бірінші сурет беттік атомдарының үстімен зондтың орнын ауыстыру кезінде зонд пен үлгі беттігі арасындағы қашықтығының өзгеруі. Өзара әрекеттесу күштері атом аралық қашықтықтар артқанда шапшаң азаяды. Зонд пен үлгі әрекеттесуінің ең үлкен үлесін зонд ұшында мен үлгінің көршілес атомдары арасында пайда болатын күш келтіріледі. Егер атом радиусының жартысынан төмен қашықтықта зондты орнын ауыстыруын меңгерсек және сол кезде әрекеттесу күші қалай өзгеретінін өлшесек, беттіктегі бөлек атомдарды сезуге болады. Мұндай процесс үлгінің сканерлеу процесі деп аталады. Сканерлеу кезінде жинақталған мәліметтер компьютер көмегімен өңделеді. Соның нәтижесінде бөлек атомдарының орналасуы көрінетін беттігінің кескіні алынады. Сонымен СЗМ көмегімен атомдарды көру үшін біріншіден атом өлшемдерінен төмен қашықтықта зондты немесе үлгіні орнын ауыстыруға үйрену керек. Екіншіден бір атомды өлшемдеріне дейін зонд ұшын ұштау керек. Үшіншіден бөлек алынған атомдар арасындағы әрекеттесу күшін өлшеуін меңгеру керек. Мұндай күштердің үлестіру компьютер экранына шығарылады. Сонда беттік топологиясы туралы болжау жасауға болады. Туннельдік микроскопиясында үлгінің сканерлеу аймағының кез келген нүктесінде зонд пен өткізгіш беттік арасындағы туннельдік тоқ өлшенеді. Өлшеу өткізудің алдында зондтың өрескел жеткізу үшін жеткізумен позициясын анықтау зондты біртіндеп үлгіге бірнеше нанометрлі қашықтыққа жақындатады. Содан соң электроника басқаруымен зонд пен беттіктегі әрекеттесу өте жоғары дәлдікпен өлшенеді. Соның нәтижесінде зондты орналасу нанометрдің мыңдық бөлігін құрайтын дәлдікпен түзетіледі. Тек осыдан кейін үлгі беттігі технотопологиясының өлшеуі басталады. Бірте-бірте зонд сканерлеу берілген аймағында беттіктің әрбір нүктесінде басып өтеді, туннельдік ток немесе әрекеттесу күшін өлшейді және осы мәліметтерді компьютерге жібереді. Сканерлеу құрылғысы нүктедегі өлшеулерді аяқтап, зондты шамамен нанометр қашықтыққа орналасатын беттіктің келесі нүктесіне ысырады. Сондай-ақ, беттік сканерленеді және атомдық дәлдікпен топология кедергі, сыйымдылық, атқылдық және басқа да беттіктің локальды сипаттамалары туралы ақпаратты беретін кескін алынады. Компьютерлік өңдеу арқылы алынған кескін скан деп аталады. 1981 жылы IBM лабораториясының қызметкерлері Герт Карл Бенник және
Генрих Роры сканирлеу түндендік микроскопты ұсынған. Олардың жасаған жұмыстары басқа лабораторияларда қайталанып, алынған нәтижелер үшін физика саласында берілетін Нобель сыйлығының иегері болып атанды. Мына суретте көрсетілген Герхард Виннинг және Генрих Роры. Біріншісі ол неміс ғалымы, екіншісі швейцар ғалымы. Сканирлеу түндендік микроскопиясы. Сканирлеу түндендік микроскоп STM. Сканирлеу зонд микроскоптардың ішінде алғашқы іске қосылған. STM ажырату қабілеттілігі атомдық деңгейдегі бетіктің нақты кескіндерін алғашқы түсіріп берген қондырғы. Суретте көрсетілген. Мына екінші суретте Ререр мен Бейник алынған монокристалды кремний беттігінің атомдық кескіні. Оның жұмыс істеу негізінде туннельдік токты өлшеу. Электр ток әртүрлі орталарда пайда болуы мүмкін, және оның табиғаты әртүрлі болады. Мысалы, электролиттегі иондар ағындары, үдеткіштегі зарядталған бөлшектердің ағыны, сымдағы электр тогы. Туннельдік ток үлгіден электрондарды жұлып алуға жеткілікті шамадан төмен кернеу келтіргенде зонд пен үлгі арасында пайда болады. Кванттық механика заңдарына сәйкес беттікте электронның шығару ықтимал. Бұл жағдайда туннельдік токтың басты ерекшелігі үлгі беттік мен зонд арақашықтығынан экспонентті тәуелділігі. Микроскоптың жұмысы келесі ретімен жасалынады. Иненің ұшы мен үлгі арасында шамамен 1 вольтқа тең кернеу келтіріледі. Ұшты үлгіге 0,15-1 нанометр қашықтыққа жақындатқанда үлгіден саңылау арқылы ине ұшына электрондар туннельдейді. Төменгі суретте көрсетілген. Ине беттіктің үстінде қозғалады және үлгіні сканерлейді. Әр нүктедегі ток шамасы туралы алынған мәліметтер негізінде беттіктің рельефі қайта қалпына келтіріледі. Ток болу үшін үлгі мен ине ұшы өткізгіш немесе жартылай өткізгіш болу керек. STM арқылы электрдің кескінін алуға болмайды. STM жұмысы негізінде физикалық принциптеріне тоқтасақ, сканирлеуші ине мен беттік атомдарының толқынды функциялары қиылысқанда электрондардың туннельдеу процесі өтуін айтып кету керек. Қос металдық дене арасындағы туннельдік ток туннельдік эффектінің формуласына сәйкес келесі теңдеумен сипатталынады. Мұнда C деп тұрған сол 10,125 электронвольт көбейтілген нанометр минус төбірестінің 2. J ол потенциал тұсқалдың биіктігі. Z электродтар арасындағы қашықтық. I деп тұрған сол туннельдік ток. Z саңылауы 0,1 нанометрге азайғанда потенциалдық тұсқаулың 4 электрон вольт шамамен тең типтік биіктігінде туннельдік ток едәуір төмендейді. Мұндай қасиеттердің себебі туннельдік микроскоптың ұшы үлгіге өте жақын орналасу керек. 0,15 1 нанометрге дейін қашықтықта. Туннельдік токтың қашықтықта экспоненциалдық тәуелділігі болғаннан STM өте жоғары сезімділікке ие. Туннельдеу көмегімен 0,001 нанометр өлшемді объектілерді өлшеуге болады. Рельефтің өлшеулері STM-нің негізгі қолдануы болып табылады. Осындай өте жоғары сезімділігі болғандықтан вертикаль бойымен нанометрлік жүздік бөлігі дәлділігімен және горизонталь бойымен атомдар өлшемдес дәлділігімен өлшенеді. STM кескіндері қалыптастыруы мүмкін. STM жұмысының жалпы принципі негізінде туннельдік токты өлшеу принципі әртүрлі материалдар мен үлгілерді зерттеуге арналған бірқатар әдістемелі жетірілген. Бірінші әдіс ол тұрақты биіктік режим. Тұрақты биіктік режимде иненің ұшы үлгі үстінен горизонталь жазықта орнатылады, ал туннельдік тогы өзгереді. Келесі сурет. Үлгі беттігі сканирлеудің әрбір нүктесінің өлшенген туннельдеу тоғы шамаларының мәліметтері бойынша топографияның бейнесі құрылады. Екінші әдіс тұрақты ток режимі.
STM'nin tırakты tok rejiminde, әр өнүктеде беттік үстінде сканинер құрылғының беттігіне жалғастырып, қою арқылы тұрақты токты сақтау үшін кері байланыс жүйесі қолданылады. Мысалы, жүйе туннельдік токтың өсуін өзіркесе, онда ол инен үлгіден әрек бұрып жіберу үшін пьезоэлектрлік сканерлеу қондырғыға келтірілген кернеуді өзгертеді. Тұрақты ток режимінде топографияның көз көрімдеуі үшін сканерлеу қондырғының вертикаль орнын ауыстыру шамасы туралы мәліметтер негізінде жасалынады. Егер жүйе туннельдеу тоғын бірнеше пайыз қателікпен тұрақты болып ұсталынса, онда ине ұшы мен үлгі арасында қашықтық нанометрдің мыңдық бірнеше бөлігіне тең қателікпен тұрақты болып қалады. Әр режимнің артықшылықтары мен кемшіліктері бар. Тұрақты биіктік режимі шапшаңдау, себебі сканерлеу қондырғы жоғарыға төменге жылжымайды. Бұл жағдайда пайдалы ақпаратты тек салыстырмалы тегіс беттікпен алуға болады. Тұрақты ток режимінде жоғары дәлдікпен реттелінбеген беттіктерді өлшеуге болады, бірақ өлшеулер көп уақыт алады. Мына жерде суретте көрсетілгендей STM жұмысының схемасы: А суретіне ол тұрақты биіктік режимінде, Б суретіне тұрақты ток режимінде. Алынған сканның сапасы мен STM-нің айыру қабілеттігінен ине сапасы мен оның ұшы ар радиусына тәуелді болатын айқын. Өндірістегі зондтарды ине ұшының радиусы бірнеше атомдық қабаттарды құрайды. Келесі суретте слайдта ұсынылатын әдебиеттер тізімі. Келесі слайд бұл осы студенттерге қойылатын сұрақтар. Атомдық күштік және туннельдік микроскопияларының ұқсастығы неде? Екінші сұрақ. Сканерлеу зонд микроскопиясы көмегімен атомдарды көру үшін не істеу керек? Үшінші сұрақ. Үлгі беттігі мен зонд арасындағы туннельдік токтың қандай ерекшеліктері бар? Төртінші сұрақ. Қандай заттарды сканерлеу туннельдік микроскоппен зерттеуге болмайды? Бесінші сұрақ. STM тұрақты биіктік режимінің артықшылықтары мен кемшіліктерін қандай? Таңдағандарыңызға рахмет.